12 жасқа толған балаларға арналған. Армыс қымбатты көрермен, әдеттегідей жұманың кешінде облыстың бастар арнасында өздеріңізбен қайта қауышқаныңызға қуаныштымыз. Және де эфир тізімінде менің сүйікті әріптесім Әсел Бақберген қызы. Және Мира Исатай, армардақты көрермен, жұманың кешінде төрт көзіміз түгел қайта қауышып отырмыз. Біз сіздер үшін жағымды жаңалықтар ұсынуға қашанда әзірміз. Қымбатты көрермен, бестің шайын бізбен бірге ішіп отырсаңыз, қанеке экран алдына жақындаңыздар. Біздің сіздерге ұсынар қызық жаңалықтар, жалпы ақпараттарымыз көп, сондықтан бізбен бірге болыңыздар дейміз. Иә, Әсел, енді өзіңе сұрағым келіп тұр. Әдетте біз көрермендерімізбен жағымды жаңалықтармен бөлісеміз де, өзара бір өміріміздегі жақсы жаңалықтармен көрермендерімізбен көп бөліспейді екенбіз, иә? Яғни, өңіріміздегі республика бойынша маңызды жаңалықтармен бөлісеміз. Енді осы апта өзіңде қалай өтті? Тікелей эфирлер дегендей. Иә, енді журналистің әр күні қарбаласқа толы ғой, неше түрлі адамдармен сұхбаттасамыз деген сияқты. Осы аптада енді менің шағын мемлекет хабарының түсірілімі өтті, өте керемет, отбасын түсіріп қайттық. Алдағы сенбі күні сағат 20:15-те біздің облыстың бас арнасынан қымбатты көрермен тамашаласаңыздар болады. Иә, құр отырмай әңгімелесіп отырып, шай іше отырайық. Ой, рахмет. Ал өзіңде қандай жаңалық болып жатыр? Менің аптам негізі жақсы өтті деп айта аламын. Осы апта менде енді әр дүйсенбі көрермендерімізге құлақ қағыс қыла кетейік. 12:00-де тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасы болды. Бүгін ғана Еркетай балалар бағдарламасының түсірілімі болды. Ол бағдарламаны 17-желтоқсан 11:50-де өздеріңіздің кішкентай бөбектеріңізбен бірге біздің арнадан көре аласыздар. Негізі өте жақсы сәтті апталардың бірі болды деп айтуға болады, себебі ойлаған дүниелерімнің барлығы болып, тіпті енді білесің ғой, менің сыйлық алғанды жақсы көретінімді. Осы апта мен 4 сыйлық алған шығармын. Ең күшті жаңалығым осы десем болады. Иә, сондай-ақ біз ұжым болып, өзіміздің бөлім болып құпия дос ойынын ойнап жатырмыз. Енді біздің әріптестеріміз әзірге өз сыйлықтарына ие болды, бірақ мен әлі сыйлық алған жоқпын. Менің де құпия досым мені ұмытып кеткен сыңайлы, сондықтан дәл осы сәтті пайдаланып отырып, тіпті оларға осы бір өзіміздің экран арқылы назымызды білдіріп жатырмыз десек болады, иә? Енді әлем жаңалықтарымен бөлісе отырайық біздің көрермендерімізбен. Иә, дәл осындай жалпы ұжым арасындағы ойындар ауызбіршілікті нығайтатын секілді, иә? Енді бүгін өте ерекше образда отыр екенсің. Маған ең сүйікті түсім сенің көйлегің үстіңдегі. Сенің үстіңдегі көйлектен байқап отырмын сенің сүйікті түсің екенін. Иә, Пантон халықаралық зерттеу институты 2023 жылдың басты түсін жариялаған екен. Тиісті материал компанияның сайтында жарияланған. Енді жылдың түсі Пантон Вива Маджента деп аталады екен, яғни күлгін астары бар таңқурай түсті қызыл рең, яғни екеуміздің үстіміздегі түс келесі жылдың ең сәнді түсіне айналады екен. Компания қызметкерлері кармин деп аталатын табиғи бояудан шабыт алып, жаңа рең жасаған екен. Оның аналық кашиниль қоңыздарынан жасайтыны белгілі болған екен. Сондай-ақ бұл түс біздің ішкі күшімізді нығайтуға көмектеседі дейді психологтар, және де жоғары технологиялар әлемінде табиғатпен қайта байланысады деген дәл осындай тұжырымға келіп отырген дәл осы зерттеу институтының директорлары. Мәселен, біз демек жаңа жыл болмайық, қазірден бастап сәндегі жандардың қатарына жүретін жандарымыз ғой деп өзіміздің жаңағы не дейді ішкі бағамызды көтеріп қояйықшы. Жақсы, рахмет. Енді Әсел, жалпы алдағы 800 жылда адамдар шамамен қандай болады деп ойлайсың? Яғни біз эволюция дейміз ғой, мүмкін бір сырт келбетімізде өзгеріс болады ма? Сен өз көз алдыңа қалай елестесің? Бәлкім болуы мүмкін, өйткені қазір ғылым мен техниканың дамыған заманы, сондықтан көптеген мынау қызметтерді роботтар алмастыратын сияқты. Өйткені біз қазірдің өзінде технологияға, соның ішінде смартфондарға тәуелдіміз, тіпті дәл осы смартфонның ықпалынан дейікші, біздің лексиконымыздағы сөздердің де азайып жатқаны белгілі. Өйткені біз күнделікті өмірде көп адамдармен тілдеспейді екенбіз. Соның салдарынан біздің тілдік тіл байлығымыздың да жұтаңдауы дәл осы смартфондардың ықпалынан болса керек. Енді оны білу үшін арнайы зерттеу жүргізілген екен. Зерттеушілер технология тәуелділіктің салдарынан 800 жылдан аз уақыт ішінде
адамдардың қалай өзгеретінін зерттеп, Минди атты гротекс модель жасаған екен. Яғни, Минди моделі бойынша 3000-ші жылдардан бастап, адамдардың белі бүкір, мойны шуан, жестернақ кейіпте болады деген болжам бар. Оған не себепте ойлайсың? Себебі... Өйткені барлығымыз бүкіріп отырамыз ғой. Соның кесірінен мүмкін біздің омыртқамыз қисайып кететін болар. Модель бойынша негізі смартфонға көп үңілудің, компьютерге көп телмірудің кесірінен беліміз бүкіріп, сондай бір кейіп болады деген болжам жасаған екен. Шынымен көзге елестететін болсақта қарапайым өте қорқынышты. Сондай-ақ енді облыстың басты жаңалықтарына көшейік. Ауыл аймақтарда өз күшімен кәсіп ашқан жандардың қатары көбейген екен. Мемлекеттен беретін қаржыға қол жаймай-ақ бизнеске бет бұрғандар әсіресе өңірдің Шалғай ауданы Ырғызда көп екен. Соның ішінде бір отбасы сүт, ет өнімдерін саудалап дүкен ашса, енді бірі кәсіп иесі халал монша қызметін жүргізіп отыр екен. Сондай-ақ ұмыт болған салт дәстүрлер дәл осы Ырғыз өңірінде қайта жаңғырған екен. Қазақ аналары дәстүрге жол қоғамдық бірлестігі құттық деп аталатын дәстүрді атап өткен екен. Қазақ халқының кең пейілділігін насихаттайтын, бірлікке үндейтін мерекенің маңызы зор. Сондықтан дәл осы Ырғыз ауданының қыз-келіншектері дәл осы ұмыт болған салт дәстүрді қайта жаңғыртқан екен. Тамаша, қандай керемет жаңалық. Рахмет. Құттық, тіпті құттықтау деген сөзден шыққан шығар. Енді сонымен қатар тәуелсіздік күні қарсаңында өңір ардагерлері арасында спартакиада ұйымдастырылған екен. 6 спорт түрі бойынша жарыс өткен және де 2 күндік шарада әр ауданнан келген еңбек ардагерлері сайысқа түскен. Одан бөлек қаламызда жасөспірімдер арасында бокстан ел чемпионаты басталды. Еліміздің әр өңірінен келген 200-ден аса жас спортшы осы чемпионатта бас қосты және де біздің арнамыздың түсірілім тобы да дәл сол сайыста тамашалап қайтты. Дәл осындай ақпараттардың барлығын біздің телеарнамыздың ресми парақшаларынан тамашаласаңыздар болады. aktube.tv.kz біздің сайтымыз және де YouTube желісінде біздің күнделікті жаңалықтарымыз, бағдарламалардың барлығы салынып отырады. Сондықтан қымбатты көрермен, бізбен бір толқында болыңыздар дейміз. Сонымен қатар біздің Instagram парақшамызды айта кетейік. aktube.tv Instagram парақшамыздан біздің жалпы күнделікті кадр сыртындағы қызықтарымызды бақылап отырсаңыздар болады. Енді дәл осындай керемет сұхбатты бір әнмен жалғасақ қалай? Ән тыңдағым келіп отыр. Сенің құйып берген әдемі көңілімен, құйып берген шайыңмен әсем ән тыңдағым келіп отыр. Қымбатты көрермен, құлақтың құрышын қандыратын әсем ән сіздердің құрметтеріңізге. Бірге тыңдайық.
Яқымбатты көрермен, дәл осындай ырғақты әннен кейін біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Біздің студиямызға келіп жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Көп балалы ана Айнұр Берестенова біздің студиямызда. Қош келдіңіз, Айнұр ханым. Қош көрдік. Өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Біздің студиямызға ауылдың дәмімен бірге келген екен, құрғыл келмей. Қош келдіңіз дейміз. Енді көрермендерімізге таныстыра кетейік. Айнұр ханым арнайы кеңге ақтан келіп отыр біздің бағдарламамыз үшін. Және де 8 баланың анасы, блогер, үйде отырып ақ, үйдің де шаруасын келістіріп, бала тәрбиесімен айналысып, әлеуметтік желіде де белсенді болып үлгеріп жүрген жан. Универсал ана десек болады. Қазақтың келіндері. Қандай? Дәл осындай эфирге алғашқы рет шығып тұрсыз ғой. Енді өзіңізді біздің көрермендерге таныстыра өтсеңіз, жалпы қай жердің келінісіз? Енді кеңкеяқ деп айтып қалдық қой, толығырақ өзіңізді таныстырсаңыз. Қош көрдік, рахмет. Алмай, мейрамыңыз құтты болсын, тәуелсіздік мейрамы құтты болсын, көк туымыз желбіреп, еліміз тыныш, бай қуатты өмір сүрейік. Мен Байтөбет елінің қызымын, Байшен елінің келінімін. Өзім 5 ағайындымыз. Өзім 8 баланың бақытты анасымын, жарымның сүйікті әйелімін, Айсел деген немеренің, тәттақ балапанның бақытты әжесімін десем болады. Енді өзім Кеңгеақ елінен келіп тұрмын. Өзім ағам бар, өзім содан кейін сіңілім, 2 інім бар. Балаларыңыздың жасы нешеде? Балаларым, қызым тұрмыста 22-де. Ұлым 20-да. Кенжеңіздің жасы? Кенжем 1,5 жаста. 6 ұл, 2 қызым бар. Тамаша. Ал енді блогер деп жатырмыз ғой жаңа. Жалпы әлеуметтік желідегі белсенділік қай уақыттан басталды? Мен жалпы енді өзім бар күнімді бір-біріне ұқсатқым келмейді. Бір ізденіс үстінде жүремін, оқыған, дамытқанды жақсы көремін өзімше. Сөйтіп жүргенде бір осы Инстаграмнан көреміз ғой жұрттарын түсіріп жатқандарын. Сөйтіп түсіргім келіп бастадым. Просто бір мақсат ретінде бір қалай ары қарай дамып кетем деген ойда болған жоқ. Просто өзім хобби ретінде бастадым. Содан осы күнделікті шаруаларымды жасап жүргендерімді, сондайларды түсіріп жүрген кезде осы Кеңгеақтан жалпы енді оқырмандардың арасынан сіз мотивация аламыз деген сияқты сізден сондай сообщениелер келіп бастағанда уже мен неге түсірмеске, дальше ары қарай неге дамытпасқа дегендей енді сөйтіп дамытып осы блогерлікті қолға алып енді қазір шамал болса да табыс көзіне айналды десем де болады. Және де енді өзім қазір бір мақсат қойып енді дальше ары қарай дамыту үстіндемін. Қазіргі таңда қанша оқырманыңыз бар? Қазір 26200. Мәссаған, бізде ондай оқырман жоқ. Міндеттерден белгілеп салып жіберіңіз. Енді ауылдың тірлігімен таныстыра отырсаңыз, жалпы күніңіз қалай басталады? Мал шаруашылығымен де байланысты шығарсыздар. Енді ауыл болған соң міндетті түрде енді төрт түлік қазынамызды баптайтын шығарсыздар. Я жалпы кішкентайымызда өзіміз мамамыз үйретті ғой, енді жаңағы мал сауғыда сепарат тарту, агородтағы жаңағы піскен өнімдерді жабу деген сияқты өзім жаным жақсы көріп жасаймын соларды. Осы тұрмысқа шыққаннан кейін енді этаж үйде тұрдық та, содан кейін ол мал ішіне ұстай алмайсың ғой аяқта. Корпусный домда тұрдық та. Содан кейін осы жақында бір 3 жыл болды, жер үйге көштік. Сол жаққа тек көшкен бойда күйеуіме айттым, маған срочно мал алып бер, мен мал ұстағым келеді деп. Содан сол жалпы күйеуінде, менде екеуміз үкіметтің жұмысында жоқ біз екеумізде. Жұмыссыз біз 7-8 жылдан бері. Бірақ сол енді отырмайық деп, өз-өзімізді дамытайық деп, қазіргі атамекеннен беріліп жатқан аз пайызбен берілетін көп балалы аналарға кредиттер бар ғой. Сондайларға барып ұсыныс тастап, 2,5 миллион кредит алып, сиыр сатып алып, сонымен дамытып бастадық. Жеке кәсіппен айналысасыздар, иә? ИП ашып, сосын малымызды алып келіп үйге. Сол малымызды сап, енді күнделікті кәдімгі енді қазір неде Инстаграмда контентім сол мал, сосын үйде балдар деген сияқты. Мен иә жаңағы сториздерден көргенмін, қораға кіріп кәдімгідей қыздар кеттік жайлаймыз деп бір құрбылармен сөйлесіп жатқандай қарапайым күнделікті күннің өзін солай бір көңілді бастайсыз, иә? Иә, мен үйде өзім уже үйдің тірлігіне шаршап бара жатсам, қораға барып сол малдармен сөйлесіп келіп әңгіме айтып келсем шаршағаным басылып қалады. Қандай төрт түлік малдарды асырайсыздар? Қазір үйде өзімізде жылқы, қой, тауық, сиыр. Тамаша. Барлығына бірдей үлгересіз бе? Енді бала тәрбиесі бар, баланың тамағы бар, киімі бар, үйдің бітпейтін тірлігі бар, енді малды айтпағанда. Енді ол үйдің тірлігі дегенде үлгергенде үлгере де алмайтын күндер де болады. Енді даланың шаруасын жасағанда үйдің шаруасы қалады, енді шыны керек үлгере алмаймын кейде.
енді барымша үлгеріге тұрсам, енді қазіргі көп әйелдердің ең жақсы көретін сөзі, бір екіші баланы туып алады да, менде депрессия деп отырады ғой, мен ондай сөзді жақсы көрмеймін, жоқ деген сөз депрессияға түсіп кеттім дегенді. Сол үшін жаңағыдай қосымша еще өзім онлайн сабақтарға да қатысамын. Қазір психологтардың сабақтары бар неше түрлі. Сондай онлайн сабақтарды алып, кітап оқып дегенде соның бәріне үлгеруге тырысамын. Себебі олар жасамасам, қазір енді жаңағы жақсы көретін сөз депрессияға түсіп кетпеу үшін сондай дамудың үстіндемін. Үнемі өзіңді дамытып отырасың. Ал негізгі мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандығым мен больницадан не оператор болып жұмыс жасадым, медстатистің қасында. Отчетін жасаймыз больницаның, 2015-те декретке шығып, содан бері қазір декретте отырмын. Жалпы 2006 жылы сол жаққа жұмысқа кірдім. Енді жұмыс жасағаны декретте отырғаным көп мен. Барлық карьераңыздың барлығын декретке арнадыңыз ғой. Декретке арнадым, иә. Енді сіздің балаларыңыздың, сіздің осы әлеуметтік желідегі белсенділігіңізге көзқарасы қандай? Енді ол кішкентай балдарын түсіп жүре береді. Олар, мама, мен түсір, ойыншық жинап жатса да, камераны қосып қойшы деп, олар енді кішкентай ғой. Үлкендер енді шамалы енді үйреніп келе жатыр. Бізді түсірмеде қашқақтайтын еді, қазір түсіп үйреніп жүр. Алғаш бастаған кезде қарсылық танытқан жоқ па? Мама, ұят болады ғой, жұрт не дейді деген сияқты. Ата-енеңіз бар, иә, ауылда? Ата-енем қайтыс болған. Енді бізге арнайы ауылдың дәмін әкел деді қой жаңа. Мен дәмін татып көргім келіп тұр, рұқсат болса. Әрине. Көрермендердің көзін қызықтырып. Бұл таныстырып көтсеңіз, бұл қайнаған құрт, иә? Бұл қайнатылған құрт. Қайнатылған құрт. Мынау қазанда қайнатылған құрт, мынау енді жеп кәдімгі талқаннан жасалған. Енді үйде төрт түлік малды ұстаған соң, әрине ұлттық тағамдарды да жасайтын шығарсыз, иә? Қандай ұлттық тағамдарды жасайсыз? Енді қазіргі таңда дәл осы біздің ұлттық тағамдарымыз ұмыт болып бара жатыр. Соның бізге атауларын айтып берсеңіз, қандай тағамдарды сіздің балдарыңыз сүйіп жейді? Ұлттық тағамдардан енді көбіне осы жазда аяққа жасаған осы құрттар, сосын творог, сары май, қолдың қаймақ дегендер енді ол сыр сауылғаннан кейін жасалады ғой. Сосын енді жаңағыдай қазы қарта, қимай деген қазіргі жасалатын етті сүрлеп, еттің түр-түрлі тағамдарын жасай аламын. Жасап кептіріп. Барлығы табиғи өнім, иә. Бір ауылдың бір жақсы жері сол, иә, үнемі табиғи өнім. Енді Әсел, сен өзің жайлап сұхбаттаса берсең, мен шаймен мына құрт негізі әжелеріміз айтады ғой, құртпен шай ішкен керемет деп. Соның енді не үшін солай айтатынын енді түсініп отырмын. Жаңада бағдарламаның алдында басым ауырып отыр деп, басым жазылған шығар, иә, осы құрттан кейін. Шаймен құрттан кейін жазылды. Басың тершіп, қазір барлығын ұмытып кетпей енді. Иә, енді жолдасыңыз сізді енді әлеуметтік желіде белсенді болғаныңызды жалпы құптай ма? Жолдасым жалпы интернетке, бұндай әлеуметтік желілерге қарсы, бізде бәріне қарсы болды басында. Содан кейін өзі қазір мына бір айналысамыз ғой сетевоймен. Сол сетевоймен айналысып жүріп, осы интернет арқылы ақша тауып, мен соткіде босқа отырмағанымды көрсеттім. Енді қазір көп әйелдер соткіде отырып, өздері уақыт жоғалтады ғой. Соны көрсетіп, ол кісіге енді доказать еткеннен кейін қазір қарсылығы жоқ. Енді босқа отырмайтынымды көрді. Мынау жақсы екен деді. Бірақ өзі түсіруге қарсы. Құпия болмаса, Инстаграмда тапқан, енді әлеуметтік желіде жалпы тапқан алғашқы табысыңыз қандай болды? Ең бірінші тапқаным 10,000 теңге рекламаға алғандарым. Иә, қазір реклама бартердің заманы ғой. Сондай нәрселермен де жұмыс жасайтын шығарсыз, иә? Бартерге енді суши нелер сатқанда соларға бартерге жасаймыз. Мәссаған, балаларыңыз мәз болатын шығар, иә, сол кезде. Ол кезде еще өзің дарахаттанып отырып жейсің. Балалар қуанған сайын. Қазіргі таңда енді жаңағыдай жұптар дейміз ғой, әлеуметтік желідегі жұптар көбейді. Отбасын салып, балаларын жолдасымен бірге барған деген сияқты. Өзіңізде жалпы алда жоспарда бар ма, жолдасыңызбен бірге бір контент жасау? Жалпы бар жоспарда. Қазіргі кезде жаңағы жолдасымен бірге историяға түсіріп сөйтіп бастасам, бәрі жазып бастайды, мен ағамыз камераға үйреніп келе жатыр екен деп. Бірақ жалпы ол өзі мені түсірме деп қашып жүреді. Бірақ енді жалпы жоспарымда бар алдағы уақытта мақсат. Әйелдер негізі қуымыз ғой, иә, қылықтымыз, қуымыз, жай ғана жоқ деген дүниенің өзін бәрібір бір ретін келтіріп, өзіміздің дегенімізді жасайтын сияқтымыз. Сондықтан егер де онда контент жасайтын болсаңыз, онда бұл қазіргі таңдағы көрсетілім одан да 2-3 есе көбейетін шығар. Иә, енді әлеуметтік желіде белсенді болғаннан кейін көптеген блогерлер, иә, Инстаграмдағы курс сатып өздерінің жаңағы білгендерімен бөлісіп жатады ғой. Енді сіз де мынау ауылдың тірлігімен бөлісетін бір сондай келіндерге үйрететін бір курс ашу жоспарыңызда жоқ па? Жалпы жоспарымда бар, иә, жақсы сұрақ.
Даже қағамдарды дәріптеп деген сияқты. Айтып та жатады бізде келіншектер жазып, маған сіз босқа түсірмей, лучше бізге бірдеңе үйретіңізші шеш деп, сізге қарап малыстап, не істеп кеттік деп, малыстағымыз келіп кетті деп. Енді алдағы уақытта жалпы мақсатымда бар, осы құрт өнімдерінде ауылдың кәдімгі таза өнімін шығарғанға курс дайындап істегім келеді жалпы жоспарда. Ал өзіңіз әлеуметтік желіде қандай блогерлерді қарайсыз, үзбей қарайсыз? Мен сол өзімді мал шаруашылығына жақын болғаннан кейін тракторшының махаббатын көп қараймын. Мүмкін сосын Ұздырханова деген блогерлерді қараймын. Кіл осы ауыл кірлігімен жүретін. Көп сондайлар. Енді олар кім тракторшының махаббаты, қателеспесем, Мәртөк ауданында, иә, Ақтөбелі. Енді сіздердің кеңге жерлеріңізде дәл осындай сіз сияқты блогер келіндер бар ма ауылдан шыққан? Мен сенді түрде жүргізетін. Мен танитын бар. Қатынастасыздар. Жалпы бар, иә, бізде бір сіңілім бар, Даша Каша деген бар, өзі бір былтыр бастады, даже менен бұрын бастаған ол. Сол келіншек бар, сол кісіні де қарап тұрамын, ол да сол мен сияқты үйдің тірлігімен айналысып жүріп, осындай мал шаруашылығымен, сүт өнімдерін салып, сөйтіп жасайды. Позитивный келіншек деген мұғалім келіншек бар. Осы кеңге ақта бір 3-4 келіншек қана бар. Жалпы араласып тұрасыздар ма бір-бірлеріңізбен? Енді әлеуметтік желі күнделікті дамып, күнделікті жаңарып отырады ғой, жаңалықтардың легінде шек жоқ. Енді біліктілікті арттыру үшін де мысалға түрлі білім алу керек, иә, курстарға қатысу керек деген сияқты. Сіздер қалай дамытасыздар бұл жағынан? Жалпы ол қыздар шықты, осы жаңа жылға ұйымдастырайық, алдымызда мейрамдар келе жатқанда бірдеңе ұйымдастырып, осы кеңге ақтағы жаңағы ең мықты магазин деген сияқты, ең мықты блогер, ең мықты тағы да кафе деген сияқты нелер ұйымдастырайық деп шықты. Енді жалпы қолға алған жоқпыз, бірақ сондай ұсыныстар тастады, бір-бірімізбен сөйтіп ашайық деп. Аудиторияңыз туралы білгім келіп отыр осы тұста. Кеңге ақтан бөлек қай өңірден қарайды сізді? Алматы. Мәссаған. Алматы, Астанадан да қарайды. Шымкент көбіне. Сонда жақтардан да көп қаралады. Дәл осындай ауылдан шыққан осы келіндердің ауыл тірлігімен бөлісетіні әрине көз қуантады, иә. Осыдан 1-2-3 жылдықта көбіне мына оңтүстік өңірдегі жас келіндер өзінің үй тірлігімен бөлісіп, сондай видеолар салып жүктеп отыратын. Ал қазір енді біздің өңірімізден дәл осындай келіндердің белсенділік танытуы мені өте қатты қуантады. Иә, бұл бір жағынан жаңағы ауылға, әсіресе тұрмысқа шығуға қорқатын қыздардың көзқарасын өзгертуге септігін тигізіп жатқан сыңайлы, иә. Енді біз әдетте блогерлер дегенде жай ғана күнделікті өмірін сүретін адамдар, жаңағы әлеуметтік желіге жариялайтын адамдар емес, сонымен қатар олардан бір үлгі алуға тырысамыз, иә, оқырмандарына бір пайдалы болуға тырысады, қайырымдылықпен айналысады дегендей. Сіз қаншалықты жиі айналысасыз осындай қайырымдылық істермен? Қайырымдылық өзім лично сбор ашып ондай ештеңе істеп көрген жоқпын әлі. Бірақ енді жаңағы сұрап жатады ғой, мен балам салып жіберші, мен не мынаны салып жіберші деп, сондайларға ғана көмектесіп тұрамын өзім қайырымдылыққа. Абылай сбор ашқан жоқпын әлі. Енді қазір мынау қаралым арқылы танымал болып кетіп жатқан жандар бар ғой. Сіздің қандай видеоңыз әлеуметтік желіні жарып жіберді десек болады? Жалпы өзіңіз енді бағамдап аналитика жасап отыратын шығарсыз, енді әлеуметтік желіні белсенді түрде жүргізгеннен кейін. Гороховый суп жасағандағы деймін. Мәссаған, қарапайым гороховый жаңағы бұршақ сорпасымен. Жоқ, сол күні пісірдім да музыкальный суп екен деп, жаңағы үйде бәрінде жан жақтан тарс-тарс етіп жатқан дауыстар шығып жатқан. Арнайы дауысқа түсірдіңіз оны, рилс есебінде. Иә, есіме түсті. Ол қанша қаралым жинады? Ұмытып қалдым, бірталай мықты көп қаралым. 900 мың. Мен соңғы қарағанымда, мен біраз уақыт бұрын қарадым негізі, 900 мыңдай мекен, қателеспесем. Мен 601 мың болып тұрғанда сондай шама болды. Енді 1 миллионға жобалап қалған болды. Енді Инстаграмнан бөлек TikTok бар бізде, иә, қазір танымалдылыққа ие болып отырған. Ол жақта қандай сіз? Қаншалықты белсендісіз, иә? TikTok мен лично өзім парақшам жоқ TikTok-та. Бірақ жаңағыдай соткіден көріп қалып, балдарым түсірейік дейді, иә, өзіме бір ұнаған видеолар болса, соны отырып түсіре береміз. Ол жағынан. Жақсы, енді қызық болсын, біздің келген қонағымызбен шағын ойын ойнайық. Қарсы емессіз ғой, иә? Блиц сауалнама. Сізге сұрақ қойып отырамыз, сіз соған тез-тез бірінші ойыңызға қандай сөз келеді, соған жауап беріп отырыңыз. Мира, бастай ғой. Ауылдың келіндері сағат нешеде тұрады таңертеңгісін? 5:30. Сіз ше? Мен жазда 5:30, қазір 8:00. Жақсы. 5-тің шайын ішесіздер ме? Ішеміз, бізде по традиции 5-ші ай бар. Сиырларыңыздың аттары? Сиырлар, маттар жоқ, қыздар менде бәрі. Сұлу қыздар. Жолдасыңызбен алғаш танысқанда үстінде қандай киім болды? Жолдасыммен алғаш танысқанда мен қыз жолдас болып бара жатқанда ол машинамен шықты. Сол көршісінің несін алып барды, көршісінің үйіне той болып жатқан менің подружкамның, бізді Ақтөбеге алып барды.
киімді есімде жоқ, бірақ сол күнді болды. Сол кезде таныстыңыз. Қай мезгіл еді? Жаз мезгілі. Шортыда болдым мен. Есіме түсіп жатыр, архив ақтарамыз. Балаларыңыздың алғашқы сөзі? Мама. Барлығында, сегіз? Жоқ, ұлдарым папа деді бәр. Қазір мен соңғы жақтарын бәр папа болып кетті. Аха, жақсы. Қалаға көші ойыңызда бар ма? Жоқ, ауылды жақсы көрем. Сіз қандай келінсіз? Позитивный келмін. Жақсы. Ауылдың қаладан артықшылығы? Ауылда қаладан артықшылығы мен үшін таза, барлы, таза ауа. Енді мен қалаға білмейм, өзім қалаға мықты қызығушылығым жоқ. Сол үшін ауылды кәдімгідей өзім 100% маған қаланың өзім, ауылдың өзім мықты ұнайды. Артықшылығы енді барлығы сол тағамында деп те айта аламын, ауасында деп те айта аламын. Адамдары да басқаша. Адамдары да басқаша, иә. Көрші-келіншектермен жақсы араласасыз ба? Иә. Көршілерім, Абай көшесінің керемет көршілерім бар мен. Абай көшесінің сұлулары деген. Гәп сияқты бір қазір бар ғой енді, сәнге айналған сондай бір ойындар ойнап, жеребе деген бар, иә. Сондай жасайсыздар ма? Түрлі түсті жаңа кештер бар, иә. Жеребеміз бар, көршілерімізбен бізде 12 көршіміз бар. Сол 12 көршімізбен кеше осы декабрьде соңғы көршімізден жеребесіне барып қатысып келдік. Тамаша. Ыдыс аяғыңызда қандай белгі бар немесе қандай түсті лакпен боялған? Жасыл. Жасыл. Ұла деген. Аха, тамаша. Ұлы? Мамамның аты Люба деп, біз бәрін ұла қыламыз. Өйткені А деген әріппенді, Айнұр есіміңіз, Айнұр оны, А деген енді кезгелен адам, мысалы Ақтолқын деген бар, Айгүл деген бар. Мамамның сүйікті түсі жасыл түс, жасыл лакпен бәрін ұла қылып, марқұм мамам сондай. Бет күтіміне қанша уақыт бөлесіз? Бет күтіміне соншалықты уақыт бөлмейді екенмін, потому что уақытым жоқ қой бетіме. Өйткені құнарлы тағамдармен тамақтанғаннан кейін бұл кісіге бет күтімінің де қажеті жоқ шығар. Осы соңғы уақыттарда қазір хиджамаға, нелер, капилляротерапия сондайларға барып жүрмін, оған дейін вообще ешқандай косметолог көрген жоқпын. Енді жаңа айтып қалдыңыз ғой, ауылдан көшкім келмейді деп. Енді қалаға келгенде көбіне қандай себеппен келесіз? Осы күнге дейін УЗИ-ге келіп жүрмін. Негізі бәрі күлетін болып, басқа шаруамен шыға алмайтын едім. Ито қалада кең жақтан таксиге мініп келемін, сосын қаладан қайыным күтіп алады, УЗИ-ге түсем, үш қайыққа соқпай, қайтып кең жаққа мініп кетем болды. Базарламайсыз ба? Мен әдетте ауылдан көбіне базарға келеді деп ойлайтынмын. Жоқ, УЗИ-ге келеді. Иә, менің мысалы ауылда тұратын туыстарымның көбісі негізі базар аралауға келеді. Күшті жауап, иә, маған өте қатты ұнады. Енді алдағы уақытта тағы да өзеге бірнеше рет келу жоспарда бар ма? Жалпы алла біледі енді. Иә, тамаша. Енді инстаграмнан тұрақты түрде қанша табыс табасыз? Тұрақты түрде айта алмаймын. Андай бір определенный табысым жоқ, енді реклама байланысты. 50-60 мың әзірше. Балаларыңыздың сүйіп жейтін асы қандай? Сүйіп жейтін асы ыссы тамақтан манты. Ет ассаң сол күні қатты жақсы көреді. Сосын мына құрттар енді мықты жақсы көреді. Ішек қарын ашай аласыз ба? Иә. Әрине, енді мал асырағаннан кейін міндетті. Енді олай сұрағанның өзі ұят болар, иә. Жақсы. Қанша уақытта деп айтайық? Қаншалықты тез? Жарты сағатта. Ондай мүмкін бе? Анау не бар ғой, Кенжан сериалындағы балқия пачақ-пачағын шығарамын деген сияқты ма? Пачақ-пачағын шығарамын. Иә. Үй шаруасына жолдасыңыз көмектесе ме? Анда-санда көмектеседі, иә. Арманыңыз бар ма? Арманым енді осы инстаграм арқылы атақты болу. Арманыңызға жетіңіз дейміз, енді бүгінгі бағдарлама. Плюс бір арманы осы бүгін орындалып жатыр енді. Бүгінгі бағдарлама ұнады ма сізге? Әрине, ұнады. Бұл армандарымның бірі болған. Енді жаңағы онлайн сабақтарға қатысқанда жазамыз қой армандарды. Сол мен осы 2 жыл бұрын осылардың бәрін жазып қойған екенмін. Кеше сіздер шақырған кезде соның бәрі есіме түсіп отыр. Иә, армандау, дұрыс армандай білу керек ең бастысы. Иә, арманыңызға жетіңіз. Балаларыңыздың қуанышына, рахатына бөленіңіз. Мал басыңыз көбейе берсін, иә, жан басы да көбейе берсін дейінші. Сізге шығармашылық табыс тілейміз, осылай келіп әдемі сұхбат құрғанымыз үшін өте қуаныштымыз, Мира екеуміз. Негізі бүгін керемет сұхбат болды, себебі енді тұрмысқа шықпаған қыз ретінде маған бір жақсы пайдалы ақпараттар болды. Мотивация болды. Расымен жаңа айтып жатырмыз ғой, енді дәл осы ауыл тірлігін әлеуметтік желіге жариялап жүрген блогерлердің тұрмысқа шыққан қыздардың көзқарасын өзгертуіне септігін тигізеді дегенім де бекер емес еді. Расымен енді сізден мен болашақта мастер-класс алатын шығармын бәлкім. Көп-көп рахмет, арнайы уақытыңызды бөліп біздің бағдарламамыз үшін кең жақтан аттерлетіп келіп отырсыз. Сізге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Дамы беріңіз, өсе беріңіз, оқырмандарыңыз көбейе берсін. Олай болса біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Бізбен бірге болыңыздар. We'll be right back.
Құрметті көрермен, осындай әсем мәннен кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз және де бізбен бірге болыңыздар дейміз. Енді біздің келесі студиямыздың келесі қонақтарымен таныстыра өтейік. Жалпы қазіргі таңда айтып жатырмыз ғой, Instagram болсын, әлеуметтік желінің дамыған заманы, әлеуметтік желі арқылы табыс та табуға болады, танымал да болуға болады. Сондай жандардың бірі TikTok әлеуметтік желісіндегі танымал жандар десек болады. Арсан Әділ Шайхұлы және де Алекеш Васил Нығметқалиқызы. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Өте керемет. Енді біздің бағдарламамыз жалпы ата айтып тұр ғой, бестің шайы деп. Емін еркін, қысылмай, керемет сұхбат жасасақ керемет болады. Енді алдымен өздеріңізбен таныстыра кетейікші, жаңа көрермендерімізге айтып жатырмыз. TikToker дейміз ғой, TikTok әлеуметтік желісіндегі танымал жандардың бірі деп. Өздерің таныстыра кетсеңдер, қашаннан бері айналысып жүрсіңдер? Менің есімім Арстан Әділ Шайхұлы. Мен осы Ақтөбе қаласында туылдым. TikTok-пен уже 2 жыл болды айналысып жүргеніме. Қазір 18 мыңға жуық оқырманым бар. Жалпы өзім видео оператормын, видео түсіруді жақсы көремін. Қаланы түсіремін дрон арқылы. Үйден ең үлкенімін. Менің артымда 2 інім, бір қарындасым бар. Тамаша. Қандай керемет. Әсел? Менің аты жөнім Алекеш Василий Мұткалиевна. Мен Ақтөбе қаласында дүниеге келдім. Отбасымда 2 қызбыз, апам бар және мен. Енді TikTok-пен бұрыннан бері айналсам, бірақ нақты осы TikToker болам деп айналысып жатқаныма бір 5 айдың көлеміндей болды. Мен енді жаңа бастап жатқан TikToker ретінде
қазір менің оқырман саным 3800 подписчик болды. Мен ойлаймын, ол өте жаман емес деп ойлаймын негізі. Тамаша нәтиже, иә? Аз ғана уақыттың ішінде осындай оқырман жинап, қаралым жинап жатырсыз, танымалдылыққа ие болып жатырсыздар. Енді дәл осы әлеуметтік желі сіздерге несімен қызық? Күніне қанша уақыттарыңызды арнайсыздар? Әлеуметтік желіге негізі мен нақты бір уақытты қараймыз деп айта алмаймын, бірақ өзім негізі жұмыс жасаймын. Сол жұмыстан бос уақытымда, жұмыстан келгеннен кейін кешке қарата шайымды қойып, соның қасында отырып қарап, өзімнің түсіретін контенттеріме идея қараймын. Сол кешке қарата бір күніне былай шамамен есептегенде 3-4 сағатым кетеді шығар сол. Мен де сол кешке қарата Instagram, қазір TikTok дегенде кейде көп уақыт алып кетеді, бірақ идея қарап, басқа да адамдарды қарап, шабыт алып, видео түсіруді идея қарастырамыз содан. Енді идея қарайын деп жатырсыздар ғой, қаншалықты идея ұрлайсыздар? Жиі ұрлаймыз. Бір керемет сөз бар ғой, крадика художник дейді, иә? Басқа адамдардікіндей дәл солай қайталамағанмен солардың бір идеяларын алу, бірақ ол шынымен шабыттандырады ма? Дәл ұқсас болып кетпейді ме бірдей болып? Идея в точь-в-точь емес, шама өзгерістер енгізіп, өзіңізді идеяңызды қосып, солай қалып алуға болады идеяны. Бірақ негізі бар ғой, қанша жерден біреудікін қайталайым дегенмен ондай болмайды. Ол әркім өзінше әртүрлі қылып түсіреді, сондықтан да менің ойымша барынша тырысу керек деп ойлаймын. Иә, TikTok әлеуметтік желісінде жалпы тренд деген ұғым бар ғой қазіргі таңда. TikTok трендтердің қайсысын түсірдіңіздер және де қайсысы көп қаралым жиналды? Мысалы қазір мына қара пантера видеосы мысалы танымалдылыққа ие болып жатыр, иә? Екі пантераның жаңағы эффекттермен шығуы, иә? Иә. Ал сіздер қандай трендтер түсіресіздер? Трендтен қалмауға тырысасыздар ма? Мен ең бірінші видеом, рекомендация шығып кеткен видеомның жалпы тарихын айтып берейін, иә? Жаз айында маған өзімнің апамның туған қыздары келген болатын. Сол қыздармен бірге индийский сериал дегенді білесіздер ғой қазір. Соған біздер пародия ретінде түсірдік. Кішкентай ол жастары бір 7 жастағы, сосын бір жаңағы тағы да бір сіңілім, оның жасы 3-те. Солармен бірге сол индийский сериалға түсірген болатынбыз, сол рекомендацияға шығып кетті. Нәтижесінде 685 мың қаралымды жинады. Мен сонымен түсіне бастадым, мен TikTok, мен түсіруім керек екенін, осылай әрмен қарай контенттермен айналысу керек екенін түсіндім. Ал ол жалпы өзің жазған сценарий бойынша түсірілген бе, әлде әдетте бізде қайталайды ғой TikTok-та? Мен шынды айтайын, оны қайталадым, бірақ тек қана сәл-сәл ізденіп, өзімнің бір идеяларымды қостым. Енді біздің студиямызға осы бестің шайы бағдарламасы эфирге шыққалы бері бізге әлеуметтік желі арқылы танылған жалпы қонақтар өте көп келді. Солардың арқасында болса керек, менде дәл қазір TikTok-пен шабыттанып жүрмін десем де болады. Енді онша қатты біле бермеймін, құрылымын жалпы көптеген монтаж кезінде қиындықтар туындап жатады, бірақ дегенмен қалыспауға тырысамын. Сенің қанша оқырманың бар? Ой, мен де әлі оқырман күніне 3-4 оқырманнан қосылып жатыр. Дегенмен енді өте бір қызық, иә, бір адамды креативті болуға, иә, шабыт сыйлайды, өте керемет. Инстаграмда енді бір арнайы алгоритм бар дейміз ғой, кешкісін салады деген сияқты бір өзінің заңдары бар. TikTok-та бар ма? Мынандай уақытта салу керек, болмасам мынандай бір видео салсаң, ол міндетті түрде өтіп кетеді халыққа деген сияқты. Негізінде нақты уақыты жоқ, бірақ логикамен ойлануға болады. Мысалға, қазір көп адамдар жұмыстан 6:30-да осындай часпик кезінде кешке уақытында 6:30-7-де салған ең дұрыс деп ойлаймын. Мен өзім солай видеоны саламын күнде. Шамалы пайдасын көп алып келеді басқа уақытта салғанда. TikTok арқылы табыс табу мүмкін бе? Жалпы енді YouTube-та монетизация деген нәрсе бар. Ал TikTok-та қандай бұл? Алгоритмі қандай? Қазіргі бізде Азияда әлі ондай жоқ, TikTok-та монетизация, бірақ жеке реклама алуға болады, осылай. Жарнама арқылы табыс табуға болады. Инстаграмда қалай, TikTok-та да сондай. Тікелей эфир арқылы да табуға болады. Соны сұрайын дегенім, сонымен қатар тікелей эфирді TikTok-та стрим деп атайды екен. Біз әдетте тікелей эфир деп үйрендік қой. Бірақ тікелей эфирден қалай табыс табуға болады? Мысалы, сіз тікелей эфирге кіресіз, содан кейін адамдар сізге қарап қосылғаннан кейін, мысалы, сіздің бір айтқан сөзіңіз, немесе бір
Әр адам, мысалы, TikTok-тың прямой эфирін қарап отыратын болсаңыздар, мысалы, әртүрлі өздерінің өнерлерін көрсетіп жатады. Біреу ән айтады, біреу жаңағыдай бір психологиялық тұрғыдан, немесе бір екі адам бір-бірімен жарысып отырады. Соның кезде сыйлық беруші адамдар болады TikTok желісінде. Сол адамдар сыйлық бергеннен кейін, жалпы осы TikTok-тың ішінде жаңағы кошелек дейтін болады. Сол жерге сіздің жаңағы әр сыйлық берген сайын ақша жинала бастайды. Яғни долларлан жинала бастайды. 10 доллар болған кезде сіз өзіңіздің ақшаңызды ала аласыз. Сондай мүмкіндіктер бар. Ал сіздер дәл осы мүмкіндіктерді қолданып көрдіңіздер ме? Мен де жаймын деп жиналып жатыр. 10 долларға жеткен жоқ бірақ. 10 долларға жеткен жоқ. Я көбіне мынау қарап жүрмін TikTok әлеуметтік желісінде. Көбіне мынау карта ашып отырама, бал ашып отырама, құмалақ ашып отырама. Неше түрлісі бар, иә? Ал сіздердің дәл осындай контенттерге көзқарастарыңыз қандай? Енді не болса соны сала берудің де қажеті жоқ, иә, қазіргі таңда? Иә, қазір TikTok-та көптеген контенттер шығып жатыр. Көбінесе жастар да бар, үлкен кісілер де бар. Сондықтан да бұл жауапкершілік деп ойлаймын. Қандай да бір контент болса да, ол ойлану керек салғанда да. Қазір TikTok-та көп кішкентай балалар отырып жатыр, сондықтан да сондай қауіп болмау үшін міндетті түрде саралап отыру керек, иә. Енді осы ретте негізі қазақ тілін дамыту мақсатында осы TikTok-та контентті былайша айтқанда жаңа бағытқа, оң жаққа бұру мақсатында біздің республикалық Астанадағы қоғамдық сол туралы сұрағым келісімнің ұйымдастыруымен республикалық ел бірлігі TikTok хаусы болды. 28 қараша мен 4 желтоқсан аралығында Ақтөбе қаласынан 10 шақты адам былайша айтқанда 10 тиктокер барды, және де оның негізгі мақсаты бізге енді осы ретте әңгімемнің барысында айта кетейін, енді бұл жандармен мен осы дәл сол жерде таныстым. Мен де негізі енді бір тиктокерім деп өзімді айта алмаймын, дегенмен жаңағы әсел айтып қандай бір аяғасынан бір екі видеомның рекомендацияға өткенінің себебінен оқырмандар жиналып, кейін TikTok түсіруге деген құлшынысым ашылды. Және дәл солай тиктокерлер, жаңағы оқырмандар саны бойынша біздің Ақтөбеде арнайы тиктокерлерді жинап сол жарысқа жіберген болатын. Тамаша. Мейірханым, осы ретте сіздің TikTok-тағы карьераңыз қандай деңгейде басталды деп мен сізге журналист ретінде сұрақ қояйыншы. Сіз мына жерге келіп жайғассаңыз болады. Өзің отыра бересің бе? Енді негізі мен ойлаған жоқпын, себебі мен енді білесің ғой, поэзия оқығанды жақсы көремін. Негізі мен поэзияны шынында айтқанда енді біздің Қайырлы таң Ақтөбе бағдарламасына сырлы поэзия айдарына түсірген видеомды жай ғана TikTok-қа естелік ретінде салып қояйын дедім. Сөйтіп жаңағы бір Айшолпан есімді қыздың, блогер қыздың несі бар ғой, таңертең блогер болып ояндым деген, дәл сол таңертең тұрсам 500 мыңдай ма қаралым жинаған. Менде бір 300-дей оқырман бар еді. Репост болды еді, да? Иә, репост болды. Өздеріне жазып алған 300-дей оқырман бар еді, бір 3000-ға жуық адам қосылған. Сөйтіп шамалыдан кейін WhatsApp-тан маған әркімнің жаңағы статусына сенің өлең жүр статуста мама туралы деген жаңағы хаттар келе бастады. Сол кезден бастап мен бұл расымен мүмкіндік екен ғой деген ойға келдім. Және де негізі дұрыс жағына пайдалансақ әлеуметтік желіні тіпті жақсы табыс табуға болады. Енді Әсел мен Әділге қойғым келіп тұрған сұрақ, негізі жаңа бардық қой ел бірлігі TikTok хаус туралы толығырақ біздің көрермендерімізге өздерінің алған әсерлерімен бөлісе кетсеңдер. Әселге қызық болып отыр әсіресе. Негізі бұл үлкен мүмкіндік деп айтсам болады. Жалпы ассамблеяның ұйымдастыруымен осындай ел бірлігі деген проект болды Астана қаласында. Барлығымыз осы Ақтөбе, Орал, Қызылорда, Атырау қалаларымен бірге бізде жарыс болды. Яғни аптаның соңында ең үлкен жаңағыдай қаралған контенттің марапаттайтын болды. Дегенмен де бізде қалыс қалған жоқпыз. Көптеген контенттер түсірдік, еңбектендік, өте қатты ұнады. Бұл және де бұл жердегі ең ұнағаны мағынасы жағынан. Яғни мысалы қазір өздеріңіз айтып отырғандай, көптеген контенттерде шектеу жоқ. Мысалы, мән мағынасы болмайды. Ал біздер қазақ тілдік аудиторияларға, яғни қазақ тілді жаңғырту мақсатында, яғни мен қазақша сөйлеймін деген хэштегпен біздер күшті жаңағыдай әдемі-әдемі видеолар түсіріп жүрдік. Ол жерде киноға да байланысты бар, қазақ фильм, түрлі салт дәстүр, өмірдегі болатын оқиғалар. Мен мысалы қоғамдық орындарда ән айттым. Адамдардың жаңағыдай қосылады мекен сол әнге, әлеуметтік эксперименттер жасадық. Өте әдемі, қызық болды. Енді алдағы уақытта дәл осындай, енді бұл Астана қаласында болған
шара ғой, байқау. Енді Ақтөбе қаласында дәл осындай TikTok хаус ашу жоспарда бар ма? Енді Алматы, Астана қалаларында бұл үйреншікті жағдай. Біздің қаламызда әзірге ондай бола қойған жоқ, иә? Осы жерге бізге Юрий керек еді, иә? Бізден бірге еріп барған, өзі Ақтөбелік қоғам белсендісі, білетін шығарсың, сенде Юрий Гончаров есімді азамат барды. Ол кісі негіз айтқан, жалпы демеушілер табылса, неге біздің қаламыздан да ашпасқа деген. Бізде қарсылығымыз жоқ. Өйткені мынау біздің әлеуметтік желідегі қазақстандық мына TikTok хаустың мүшелері ТМД елдерінің арасында танымалдылыққа ие, иә? Сіздерде дәл сондай мүмкіндік бар. Иә, олар көбіне орыс тілді, иә, бірақ қателеспесем. Иә. Біздерде сол ел бірлігі проектісіне барған кезде хаустың мүшелерімен, TikTok хаус мүшелерімен бізге сабақ үйретті. Яғни TikTok-ты қалай жүргізу керек, қандай контенттер түсіру керек. Және де олардың оқырман саны 5 миллионға жеткен. Яғни ол біздің елімізде қарқынды TikTok дамып жатыр деген сондай көрсеткішті көрсетеді. Өйткені жас пен кәрінің барлығы смартфонда TikTok. Сонымен қатар есімде ме, Әсел, осы 5-ші ай бағдарламасының бір санында біз көрермендерімізге сол бір жақсы жаңалықпен бөліскен едік, иә? Біздің Қазақстанда TikTok-тың негізі арнайы офиса ашылғалы жатыр. Яғни жақын арада мүмкін кім біледі. Бізде де осы TikTok арқылы заңды түрде табыстауға мүмкіндік болатын шығар. Сол үшін де қазақ тілді контенттерді дамытуға меніңше атсалысуымыз керек. Енді маған әділдің контенті қызық. Әділден сол туралы сұрайыншы. Қандай контент ұсынасыз оқырманға? Бұның барлығы енді жаңағы қаланы түсіремін деді ғой. Негізі әдетте сен видео түсіргеніңе былайша айтқанда кәдімгі ол арқылы жақсы табыс табасың, ақша төленеді. Ал енді бұл хоббиің болғаннан кейін саған ешкім ақша төлемейді ғой. Иә, бұл жалпы процесс. Жалпы мен өзім жеке квадрокоптермен түсіремін, жалпы қаланы түсіремін. Осы күн батып жатқан кездері көп түсіремін уақытта, себебі әдемі болып тұрады күн, ауа райы да әдемі болып тұрады. Сол TikTok-қа және Instagram желілеріне салам, видеолар дайын. Оқырмандарға ұнайды, көбісі қолдайды, сондықтан да Ақтөбенің әдемі жерлерін түсіріп тұрамын. Үзбей тұрам. Өзіңізге біздің қаламыздағы қай жер қатты ұнайды, қай жердің көрінісі видеодан әдемі көрінеді дейінші? Көп ұнайтын жер осы 12 микрорайондағы осы 25 қабатты үй, барлық білетініздей мешіт біздің әдемі. Және де осы стадионымыз бар, біздің Ақтөбеміз жанкүйерлері өте белсенді Қазақстан бойынша. Сондықтан да футбол болып жатқан кезде де дронмен күшті қылып видеолар түсіремін, тырысамын соны түсіруге. Ал камераға деген қызығушылық қайдан пайда болды? Камерамен мен басқа адамдардан қарап, содан қайталап, содан қайталағасын менен басында көптеген қиындықтар туа бастады, бірақ жалғастыра беріп, өз неме жеттім жаңағыдай. Басымда, иә. Тамаша. Енді Әсел жаңа айтты ғой, қоғамдық орында ән айттым деп. Әсел негізі өте өнерлі, дауысы керемет. Қазір біздің көрермендерімізге арнайы ән шырқап береді шығар, иә? Иә, олай болса сіздерге алғысымызды білдіреміз. Осылай алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен бірге бестің шайын ішкендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Шабыттарыңыз сарқылмасын. Әдемі видео контенттермен оқырмандарыңызды қуантып жүре беріңіздер және табысқа кенеліңіздер дейміз. Иә. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт та өз мәресіне жетті. Енді расымен шай ішіп отырғаннан кейін бе, кәдімгі уақыттың қалай өткенін байқамай қалыппыз. Әр жұма сайын 17:00-де облыстың басты арнасын қосуды ұмытпаңыздар. Бізбен бірге бестің шайын ішіңіздер. Аман сау болыңыздар. Ertegi